Заман талабына сәйкес, еліміздегі барлық мектептер жаңартылған білім мазмұнына көшуі тиіс. Осы орайда орта білім беру мекемелерінің оқу процесіне Назарбаев зияткерлік мектебінің тәжірибесін енгізу қолға алынды. Атқарылған жұмыстар мен алдағы жоспарлар жетекші мектептердің кезекті өңірлік форумында айтылды. Жетекші мектептердің өңгілік форумы алғаш рет Ақтөбеде өткен болатын. Көрші облыстардың білікті педагогтары биыл Орал қаласында бас қосты. Өзара тәжірибе алмасып, оқу процесінде туындаған негізгі мәселелерді сөз етті. Жалпы біздің өңірде 68 жетекші мектеп бар. Олардың әрқайсысы кемінде 7 магниттік мектеппен тығыз қарым-қатынас орнатып, алдыңғы қатарлы білім ошағына айналдыруға атсалысады. Жетекші мектепті біз не үшін құрдық? Жетекші мектепті 14-ші жылдан бастап жетекші мектептер құрылды. Кейін жаңартылған білім мазмұны келгеннен кейін енді сәл статусы өзгеріп бастады. Енді ол мектептер, жетекші мектептер курстан кейінгі қолдау ғана емес, жаңартылған білім мазмұнын насихаттайтын алаң ретінде, площадка ретінде сол жетекші мектептер өздерінің өрісін кеңейтті. Форум Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облысы әкімдігі Назарбаев зияткерлік мектебі арасындағы үш жақты меморандум негізінде өткізілді. Қазір Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде инновациялық зертхана жұмыс істейді. Мұнда студенттер жаңа білім беру мазмұны мен критериалды бағалауды үйренеді. Ал шалғай елді мекендердегі білім ошақтары жетекші мектептер санатына қосылуы үшін алдымен сапалы интернет және заманауи құрал жабдықтарды қажет етеді. Біздің ауданымызда 4 жетекші мектеп бар. Соның бірі біздің мектеп. Бізде деген бұна негізгі мектеп бар, орта мектептер бар, бастауыш мектептер бар. Солардың бәрімен бірлесе отырып, сол өңірдегі оқу бағдарламасының бұна мазмұнын жаңаша бағытта ұйымдастыруда бірлесе жұмыс атқарып жүрміз. Қазір интернет жүйесін жоқ деп айтпаймын, интернет жүйесі бар, өкінішке орай сапасы төмендеу болып тұр. Бірақ мынау қабылданып отырған Сандық Қазақстан бағдарламасы осы мәселенің түбегейлі сапалы шешілуіне жағдай жасайды деп үміт артамыз. Форум соңында жобаның аясын кеңейтіп, атыраулық және маңғыстаулық педагогтарды қамту туралы шешім қабылданды. Сонымен қатар жетекші мектептер арасында өңірлік байқау өткізіп, нәтижесін келесі форумда жариялау қажеттігі айтылды. Еркебұлан Смадияров, Тарас Қажымов, Елдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.